Саламатсыздар ма, құрметті көрермендер. Сіздермен бірге Алау телеарнасы көкетесті сұхбат бағдарламасы және оның жүргізушісі Индира Мержанқызы. Жаз шыға сала суға түсуге асығып тұрамыз, бірақ кейде тіпті судың жағасында жүріп ақ ажалға ұшатындар бар. Суға түскенде қандай ережені білу керек және суға батып бара жатқан адамды құтқара аламыз ба? Студияның бүгінгі қонағы Қостанай қалалық төтенше жағдайлар басқармасының қорғаныс тобының аға офицері майор Құрманғазы Шәкенұлы Тәуекелов. Студиямызға қош келдіңіз және сізге ең бірінші сұрағымыз. Бізде суға кетудің қанша жағдайы тіркелді және олардың себептері көбіне неге байланысты? Бүгінгі күні Қостанай облысы бойынша 6 адам тіркелді, оның 3-і жасөспірім. Ал себептерін алсақ, жаңағы жасөспірімдер үлкендердің қарауынсыз өз беттерімен суға түскен. Жүзу білмейді, жалғыз білмейді дейді, жүзу білмейді. Сол себептен суға кеткен. Ал үлкендер жағынан алсақ, жаңағы көбінесе алкогольді ішімдік ішіп суға кетіп жатыр. Былтырғы жылы осы уақытта 8 адам, оның 3-і жасөспірім болатын. Сонда биылғы жылмен, былтырғы жылмен салыстырғанда үлкен көбейіп отыр ма, әлде жоқ, азайып отыр ма? Былтырғы қарағанда биыл екі адамға азайып отыр. Сондай азайту үшін сондай іс-шаралар жалғасуда, жалғаса береді. Сіздердің тараптарыңыздан олардың алдын алу үшін нендей шаралар ұйымдастырылады? Бүгінгі күні Қостанай облысы төтенше жағдайлар департаментінің аумақтық бөлімшелерімен күнделікті жергілікті атқарушы органдармен жергілікті полиция қызметімен рейдтер жүргізіліп жатыр. Бүгінгі күні 700-ден астам рейд жүргізілді. Оның сол 700 рейдтің ішінде 14 мыңнан артық адамға жаңағы жадынамалықтар таратылып, үгіт насихат жұмыстары жүргізілді. Және де оның сыртында жаңағы жергілікті аумақтық бөлімшелер күнделікті Instagram, Facebook парақшаларына суда қауіпсіздік шараларына видео бейнелер таратып отырады. Содан кейін жаңағы каникул уақытына дейін білім басқармасымен бірігіп интерактивті сабақтар өткіздік. Оның 63 сабақ болды бүгінгі күнге есептегенде. Оның сыртында жаңағы рейдтік шараларды айттық, жаңағы 700-дей рейд жүргізілді. Жаңағы телевидениелерге көрсетіледі, радиоларда жаңағы басылымдар шығарылып жатыр, газеттерде шығарылып жатыр, жаңағы СМИ дейді ғой, бұқаралық ақпарат құралдарында көптеп шығып жатыр. Бұл іс-шаралар суға түсу маусымы біткенше жалғаса береді. Енді қыркүйек айының ортасына дейін жалғасады. Балалардың суға кетулері жиі болып тұра ма, айтар кеңестеріңіз? Әрине, жаңағы бізде статистика болса, жаңағы ата-аналарға ол қайғы. Азайтуға тырысамыз, жаңағы жергілікті полиция қызметкерлерімен жүреміз, олар жаңағы ата-аналарын шақыртып, немесе ата-аналарына ескерту жазады, сондай жұмыстар жүргізіліп жатыр. Бірақ та бала дегесін бала ғой, тыңдамайды, үйлерінен қашып кетеді. Сосын көбіне тығылып, суға түсуге болмайтын жерлерге суға түседі. Сондайды азайту үшін жаңағы бүгінгі күні табиғатты реттеу басқармасы мен Қостанай әкімшілігінің Қостанай әкімдігінің табиғатты реттеу басқармасы мен жағажайларды бекіту жұмыстары жүргізіліп жатыр. Биылғы жылы тағы да 15 жағажай ашылады деп отырмыз. Енді осы айдың аяғына дейін, немесе келесі айдың ортасына дейін бұл жұмыс бітіп қалады. Яғни балаларға суда жүзудегі қауіпсіздік ережелерін үйрету дейсіз ғой? Жаңағы бассейннің жаттықтырушыларымен былтырғы жылы, биылғы жылы 460 бала жүзуге үйретілді.
Және де бұл жұмыстар жалғаса береді. Қазіргі таңда бізді жаңағы жедел құтқарушы жасақтары мен жүзуге үйретуді жоспарлап отырмыз. Алдағы уақытта сондай жалғасады солай. Әр уақытта жалғасып тұрады. Судан құтқару үшін сіздер қандай құрал жабдықтармен қамтылып отырасыздар? Бәрі жеткілікті ме? Бізде жедел құтқару жасағы деген болады. Өздері жаңағы жұмысқа тұрарда арнайы емтихандар тапсырады. Жаңағы жүзуден, жүгіруден, секіруден жедел құтқару жасағы бар. Қостанай облысы бойынша. Ол Жітіқара қаласында бар, Арқалық қаласында және де осы Қостанай қаласында бар. Жүзу жаңағы сүңгіру құралдары жергілікті атқарушы органдардың есебіне сатып алынып отыр. Жыл сайын жаңағы несі өткен сайын жаңартылады. Бұл жұмыстар жалғаса береді әрдайым. Және де жағажайларда кезекшілік ету үшін арнайы даярлықтан өткен қоғамдық жасақшылар қатысатын объектілер құтқару бекеттерін құру жоспарларыңызда ма? Құтқару бекеттерін құру жоспарлап отырмыз негізінде. Ол жаңағы оны құру үшін частная организация дейді ғой, жеке. Солар бізге адам жіберіп оқытып жатыр. Бүгінгі күні 56 адам оқытылды. Оның 31-іне анықтама берілді. Оқып біткеннен кейін олар емтихан тапсырады. Қалай адам құтқару керек, қалай бір алғашқы көмек көрсету керек, сол емтихан тапсырылғаннан кейін анықтама беріледі. Жаңағы курсты өтті, емтиханды тапсырды деген справка береді. Анықтама бергеннен кейін сол анықтамамен барып, жаңағы жеке мекемелерге барып, жұмысқа тұруларына болады негізінде. Яғни әлі құтқару бекеттері салынады. Құтқару жаңағы мемлекетті құтқару жасақтар облыс бойынша екі қалада бар. Бұл жаңа Қостанай қаласында, сосын Жітіқара қаласында. Және де мобильді дейді ғой, жедел құтқару топтары құрылған 5 топ. Бұның екеуі Қостанай қаласында, біреуі Арқалық қаласында, біреуі Жітіқара қаласында. Сосын біреуі Қаратамар су қоймасында сенбі, жексенбі, сосын жұма, мереке күндері патрульдеу жүргізумен жаңағы іске асырылады жұмыстар. Сіздердің тараптарыңыздан арнайы рейдтер ұйымдастырылады ма? Арнайы рейдтер ұйымдастырылады. Әрдайым жаңағы мен айтып өттім, 25-нен бастап күн ыстыды ғой биылдыққа. Сол 20-сынан бастап негізінде біздің аумақтық бөлімшелер жедел құтқару жасақтарымен бірігіп, оның ішінде волонтерлар да келеді жаңағы нелер таратуға, жадынамалар таратуға. Сосын полиция қызметкерлерін аламыз, солармен бірігіп рейдтік іс-шаралар жүргіземіз. Бұл іс-шара жалғаса береді әрі қарай. Осы алғашқы көмек көрсету жолдарына айтыла кетсеңіз. Алғашқы көмек, егер де суға біреу батып бара жатса, егер де жас бала болса, ол не ғұрлым үлкендерді көмекке шақыру керек. Өйткені жас адам үлкен адам шығара алмайды ғой. Сол себепті жаңағы жан жағына барып айқайлап көмектесіңіздер, суға кетіп жатыр деп сөйтіп айқайлап үлкендердің көмегін шақыру керек. Егер де үлкендер көмекке келіп құтқаратын болса, адам суға кетіп бара жатқан адам өзі неде шошымалы болады дейді ғой. Алдынан келген адамды батырып жіберуі мүмкін. Сол себепті неғұрлым адамның арт жағынан барып ұстап соны шығару керек. Егер де жаңағы истерикаға түсіп бой бермей баратса, түсіндіру керек. Тынышталыңыз, мен сізді құтқарам. Солай көңілін жайдандырып, сосын барып арт жағынан ұстап шығару керек. Аяқ қол тырысу, яғни судорога болғанда қандай іс-әрекеттер жасалуы қажет? Ол жаңағы судорога дейді, сіңір тартылу, ол көбіне адам терлеп тұрып суға секіргеннен пайда болады. Немесе тамаққа тойып алып жаңағы суға резко тез секіріп кетсе, адамның қолы сіңірі, аяғы тартылып қалуы мүмкін. Ол кезде қолы болса, өзіне қарай тартып, ұстап, бір 2-3 секунд ұстаса ол кетеді.
Аяғы да сондай. Егер де аяғы қарсы батса, өзіне қарай қол мен аяғын өзіне қарай тартып кішкене. Бір 2-3 секунд тұстаса, жаңағы тартылған қояды. Зардап шегушісін судан шығарғаннан кейін не істеу керек? Суға шығарғаннан кейін негізгі бұл енді медицина тарапынан сұрақ қойып отырсыз. Бізге үйреткендері жаңағы бірінші массаж. Массаж дейді ғой, массаж. 30 рет массаж, сосын 2-3 рет аузынан үрлеп, тағы да жаңағы массаж жасау керек кеудесіне. Сосын егер де адам құсып есін жинай бастаса, онда шалқасынан жатқызбау керек, оны бір қырын жатқызып керек. Өйткені ол жаңағы неғұрлым судың астында қалған адам не болады ғой? Кеудесінде су қалады, сол жаңағы былай етпетінен жатқызсаңыз, бір қырын жатқызсаңыз, жаңағы сулар аузынан немесе мұрнынан ағып кетеді ақырындап. Содан кейін көп кешіктірмей жедел жәрдем шақырып, жедел жәрдемге салып жіберу керек. Олар ары қарай өзі жаңағы реанимация дейді, сондай көмектерін өздері көрсете береді ары қарай. Біздің осы қаламызда суға түсуге рұқсат етілген жерлер, жағажайларды айта аласыз ба? Қай жерлерге түсуге болады, қай жерлерге түсуге болмайды? Рұқсат етілген, рұқсат етілмеген? Қостанай қаласының әкімінің шешімімен қалада үш жер көрсетілген, ол жаңағы Махита, Ақшаңырақ және де қалалық жағажай. Сол жерлерде түсуге болады, өйткені ол жерлерде құтқару жасақтары бар, және де адамдар көптеп түседі, біреу бірдеме болып жатса, жаңағы көмекке келетін адамдар көп, және де құтқарушылар да көп ол жерде жүреді. Сол себептен жаңағы көбіне сондай адам бар жерлерге барып суға түсу керек. Ол жерде арнайы құтқару жасақтары бар, иә, жағажайда біздің жедел құтқару жасағы тұр, Махитада өздерінің құтқару жасақтары бар, және де жаңағы жедел құтқару жасағынан жаңағы бір бекет сол жерде қойылған, моторлы қайықпен сол жерде жүреді. Ал егер рұқсат етілмеген жерлерде түсіп жатқан уақытта адамдарға айыппұл салынады ма? Қалай болады бұл? Ондай жаңағы 364-ші бапта жаңағы КОАП дейді, кодекс административных правонарушений, онда жаңағы егер де бірінші рет болып атса, ескерту жарияланады, егер де екінші, үшінші рет қайталанса, жаңағы айыппұл салынады. Көбіне біздің полиция қызметкерлері жаңағы тұрғындар, қонақтар көл жағасына кеп, өзен жағасына кеп ішімдік ішеді, сол кезде 440-шы статьямен жаңағы айыппұл салады. Жалпы орындарда арақ ішкені үшін. Ал енді осы адамдарға қалай түсіндіруге болады? Яғни осылай арақ ішіп суға түсуге болмайды деген сияқты. Осындай қандай сіздер іс-шаралар ұйымдастырып жатсыздар осының болдырмас үшін? Сұрағыңыз өте қиын сұрақ. Енді жаңа айтып отырмын ғой, полиция қызметкерлері мен жаңағы біздің қызметкерлер, волонтерлар бәрі жүріп, бірінші жаңағы ұғындыру жұмыстарын жүргізеді. Арақ ішуге болмайды, мына жерге суға түсуге болмайды деп. Егер де ол жаңағы түсінбей жатқан жағдайда жаңағы полиция қызметкерлері шаралар қолданады, жаңағы правонарушение дейді ғой, әкімшілік құқық бұзушылық бойынша жаңағы жауапкершілікке тартады. Ал балалар көбінесе осы су қауіпсіздігін білмей жатқаннан осындай нәрсеге душар болып жатады. Осының алдын алу үшін не істеу керек? Мектеп кезінен жаңағы айтайын дегенім, мектеп кезінен дейді, жаңағы өзі көктен бастала салысымен біздің қызметкерлер әр аудандарда, қалаларда бар осындай бөлімдер, басқармалар, солардың қызметкерлерімен жаз бастала салысымен мектептерде ұғындыру жұмыстарын жүргізеді. Олардың сыртында ата-аналармен де жүргізеді. Жаңағы айтып өткенде Инстаграм, жаңағы Фейсбук парақшаларындағы бар. Одан кейін ата-аналарымен жаңағы әр аудандарда, қалаларда мектептердің өздерінің нелері бар. WhatsApp деген қазір. WhatsApp-та, әлеуметтік желіде WhatsApp өздерінің қазір
әр класстың, әр ненің мектептің WhatsApp-тары бар. Соларға жаңағы электронды памяткілер дейді ғой, жадынамалар. Соларды жіберіп, не істеуге болады, не істеуге болмайды, сондай ұғындыру жұмыстары жүргізіліп тұрады. Бұл яғни сіздерден сабақтан тыс жүргізіледі. Сабақтан тыс болғанда енді мектеп директорлерімен келісіп немесе қазіргі уақытта біз көбіне білім беру басқармасымен келісіп, осындай осы айдан осы айға дейін айлық жаңағы месячник дейді ғой, айлық өткіземіз. Соны рұқсат сұраймыз, сосын олар жаңа әр мектеп директоріне айтады, сосын мектеп директорлері не звондап, қоңырау соғып, қай кезде қалай ыңғайлы болады, сол келісіп, сосын барып сабақтар өткізеді балалармен. Балалармен, ата-аналармен. Ата-аналар жұмыс қазір көбіне бізде ата-ана жиналысы дейді ғой, соларға да қазір біздің қызметкерлер барып сондай ұғындыру жұмыстарын жүргізеді. Балаларыңызды жалғыз суға жібермеңіздер, балаларыңызды қадағалаңыздар деп сол секілді үгіт-насихаттар жүріп жатыр. Осы жыл сайын осы жас шыға сала осындай проблемалар көп болады. Осыны болдырмас үшін өзіңіздің ойыңызша не істеу керек тағы да? Бізге не жетіспейді осы? Неге адамдар көп суға кетіп атады? Яғни айтып атамыз, әртүрлі ынталандыру, яғни осындай түсіндіру жұмыстар жүргізіліп жатыр. Бірақ сонда да статистика азаймай отыр. Әлі де жас басталып жатыр, әлі көп саны. Түсінікті. Біріншіден, мынау арнайы суға түсу орындары жеткіліксіз. Бізде Қостанай облысы, білесіз өзі, ол Қазақстан Республикасы бойынша 2-ші ма, 3-ші орында тұр жаңа аумақтық көлемінен. Оның сыртында бұрынғы Торғай облысы қосылған, мынау Амангелді, Жангелді, сосын арқалық жақтары. Облыс көлемі өте үлкен, және де арнайы суға түсу орындарын ашу қаражатқа тіреледі келіп, сол себепті жаңағы айтқан табиғатты реттеу ресурстарымен жаңағы әр мекемеге, әр өздерінің қарамағындағы жаңағы су қоймаларын бекіту жұмыстары жүргізіліп жатыр. Егер де және де ары қарай сол орындарда құтқару бекеттері құралады, содан кейін жаңағы медициналық көрсету бекеттері, құқықтық бекеттер солар қойылады, содан кейін адам өлімі азаюы мүмкін. Және де екіншіден көбіне мынау жаңағы былтырғы жылды, биылғы жазды статистикаға алатын болсақ, салыстырмалы түрде көбіне кететіні жаңағы арақ ішіп кетеді. Мастықпен суға түседі, сосын жаңағы недооценка собственных сил дейді ғой, өз күшін өзі егер алмайды, сосын суға батады. Көбіне жаңағы мас күйіндегі сосын қараусыз қалдырған балалар. Ал сау болып түскен адамдар өте сирек кездеседі. 20-ның біреуі, екеуі сондайдан. Ал көп адамдар осы жүзуді білмейді. Жүзуді үйрену үшін сіздерде қандай іс-шаралар ұйымдастырылып жатыр? Арнайы үйрету адамдарға. Арнайы үйрету ондай бізде жаңағы біздің тек қана айтамын ғой, жаңағы заң бойынша біздікі құтқару және алдын алу жұмыстары. Ондай үйрету не деген, көбіне адамдар өздері, бассейндер бар қазір облысымызда, қазір есептесек 22 бассейн бар екен, оның біреуі істемейді Қарабалық қаласында, Қарабалық деді, қалған жерлерінің бүкіл бассейндері істейді. Соларға барып күніне демей қояйын, енді жетісіне бір екі рет барып бассейнге, өз ішінде өздерінің тренерлері бар олардың, солар үйретсе адам жүзу, негізінде жүзу деген бір екі күнде үйреніп кететін. Өзіміз кезінде бір екі күн қиналып сосын үйреніп кеткенбіз. Қазіргі уақытта карантин күшейтіледі деп жатыр. Осы карантин уақытында жағажайлар қалай жұмыс жасайды? Ол менің қызымда емес, бұл негізінде полиция қызметкерлеріне, солар өздері әкімшілік жазаға тартады. Енді егер де күшейетін болса көре жатармыз ары қарай. Әзір алдын ала дөп басып айта алмаймын мен. Алға қойған мақсаттарыңыз, жоспарларыңыз туралы айта кетсеңіз. Алға қойған жаңағы мақсаттарымыз, жаңа айттым ғой, не табиғат ресурстарымен бірігіп жаңағы суға түсу орындарын белгілеп жатырмыз деп. Енді соларды ары қарай дамытып, биыл мысалға
22 орын ашамыз деп отыр. Келесі жылы тағы 30 солай жаңағындай көбірек облысымызды аша берсек, суға түсетін, суға демалатын орындарды не ғұрлым адамы көп сақталады деп ойлаймын. Уақытыңызды бөліп, таңды ақпарат бергеніңіз үшін көп-көп рахметімізді айтамыз. Осылай біздің студиямыздың қонағы болып келе беріңіз. Аман болыңыз, сау болыңыз. Құрметті көрермендер, бүгінгі студиямыздың қонағы болған Қостанай қалалық төтенше жағдайлар басқармасының қорғаныс тобының аға офицері майор Құрманғазы Шәкенұлы Тәуекелов. Ал біздің осымен уақытымыз тәмам. Келесі кездескенше аман сау болыңыздар.